Кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 35 жыл толуына орай Ұлттық Ұлан Академиясының қабырғасында мектеп оқушыларына экскурсия ұйымдастырылды. Мұндай шаралар өскелең ұрпақты патриоттық сезімге баулайды. Ол қыздар ең алдымен мұражайға бет алды. Академияда қызмет еткен жандардың суреттері түрлі құжаттар мен қару-жарақ үстелдің үстінде қаз қатар тізіліп тұр. Много фильмов есть документальных про этот вывод, например. Ауған соғысы туралы бірнеше деректі фильм бар. Өзім тарихи оқиғалар жайында оқығанды көргенді нотам. Соның бірі 9-шы рота деген фильм. Туысқандарымның еш қайсысы ауған соғысына қатыспаған. Кейін ол қыздарға тепсе темір үздер жігіттердің өмірімен оқу барысында жеткен жетістіктері туралы шағын бейне жазба көрсетілді. Қазіргі таңда өңірде 600-ге жуық интернационалист жауынгер тұрады. Соның бірі Виктор Старовойтенко. Ауған соғысының ардагері 18 жасында соғысқа аттанған. Басынан өткен күндерді бала шағама айтып отырамын дейді. Город Джалабад такой был, десантно-штурмовый батальон. Ауғанстанның Джалалабад қаласында соғыстық. Бірінші взвод командирінің орынбасары болдым. Одан кейін майор атағын алдым. Сарбаздар өте ойымшыл болатын. Қаншама қиындықты бастан өткердік. Сол жылдарды әлі күнге дейін есім алып отыра. Экскурсияның соңғы бөлігі әскери техникамен танысу. КамАЗ, БТР-80 мен УАЗ. Балалардың әрқайсысы өзіне ұнаған көлікті тамашалады. Ұлттық Ұлан Академиясының мамандары оқушыларды заманауи техниканы басқару әдісімен таныстырды. Следующее у нас что? Оценочные показатели и ошибки. То есть, где выставляю оценки не я, а уже компьютер все оценки суммирует и выставляет общий балл. Оқушылар тек сырттан көз жүгіртіп қана қоймай, көлікті жүргізіп те көрді. Бір-бірімен әсерлерімен жарса бөлісті. Мұндай шара әскери оқу орнында жыл сайын өткізіліп тұрады. Гүлден Сембаева, Олег Касинов, МТРК.